бірінші қыркүйекке дейін құрылысы аяқталмаған мектептердің оқушылары қашықтан оқуға жіберілмейді яғни балалар уақытша жақын маңдағы білім ұяларына орналастырылып қатынап білім алуға мәжбүр ал оқу ағарту министрі мегаполистер мен қала кесіндегі аудандарда мектеп жетіспей жатыр деді бұл биыл үш ауысымды мектеп мәселесі шешілмейді деген сөз тіпті жаңа оқу жылында қатынап оқитын оқушылар есебінен үш аусымды мектептер саны көбеюі де мүмкін үш кейін басталатын жаңа оқу жылында мектеп табалдырған алғаш аттағалы отырған балақай да алдынан шыққан апайда да қиналмауға тиіс өйткені бір бірімен бірінші тамыздан бастап таныс екіншіден бірыңғай білім базасы арқылы балабақшадан келген ұланның дағдылары мен бейімін үлгерімін біліп алды демек ендігі мәселе не қажеттімен қамтылған жайлы мектеп ұсыну алайда ол да проблемаға айналған балабақшалардағы дайындалған балалардың білімінің көрсеткіштері бұдан былай бірінші сыныпта дәріс беретін мұғалімдерге синхронизация шеңберінде табыстайтын болады бұл ә, бұл да жалпы ә, мынау үндестікті жалпы ә, балабақша мен мектеп арасындағы байланысты орнату арқылы сапаға қол жетудің а, маңызды тетіктер ретінде қарып, та, қарастырып отырмыз министрдің айтуынша мектеп тапшылығы әсіресе ірі мегаполистер мен қала маңындағы аудандарда сезіліп жатыр әрі үш ауысымда мектеп проблемасы да шешілген жоқ тіпті жаңа оқу жылында саны ұлғаюы да ықтимал себебі елу сегіз нысандағы жөндеу жұмыстары бірінші қыркүйекке дейін аяқталмайды яғни биыл да жылдағы дәстүрге сай мыңдаған оқушы көрші мектептерге қатынап оқуға мәжбүр сәйкесінше қашықтан оқуға жіберілмейді деді ғани бейсембаев ал ғимараттар келісімшарт бойынша қараша желтоқсан айларында пайдалануға берілуі тиіс үкімет басшысы да құрылысы созылған білім ошақтарына қатысты алаңдаушылық білдіріп күрделі жөндеу жұмыстарын ертерек аяқтауды тапсырды 18 сегіз мектепте жоспарланған жұмыстардың отыз пайызы ғана орындалған бұл қарағанды солтүстік қазақстан және ұлытау облыстарына қатысты аталған өңірлер шұғыл шаралар қабылдамаса болмайды балалар таза әрі ыңғайлы кабинеттерде білім алу үшін оқу процесі басталғанға дейін жөндеу жұмыстарын аяқтаңыздар сондай ақ енді мұғалімдерге сынып жетекшілігі үшін төленетін ақы көлемі қайта қаралмақ айта кетейік биыл мемлекеттік мектептерде білім алатын бір миллион жеті жүз мыңдай оқушы тегін тамақтанады бұл көмек бастауыш сынып оқушылары мен әлеуметтік аз қамтылған отбасы мүшелеріне бағытталады нұрболат жаңабекұлы дидар елеуов информбюро астана